петропавл қаласының полиция басқармасына маяковский көшесі тоқсан үш жайында орналасқан жатақхананың бесінші қабатындағы бөлмеде төбелес болып жатқан туралы хабарлама келіп түсті бұл жағдай жиырмасыншы қыркүйек күні кешкі алтылар шамасында болған оқиға орнына барған полиция қызметкерлері бөлменің ішінен есікті құлыптап алған және нәрестені терезден лақтырып жіберемін деп қорқытқан ер адамның кім екенін анықтады Жатахананың жанына учаскелік полиция инспекторлары төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері дәрігерлер көмекке келді құтқару операциясы барысында төтенше жағдайлар департаменті қызметкелері терезеден ішке енген олар ер адамды еденге қолатып, есікті ашқан соң ішке полицияның арнайы жасағының өкілдері кіріп ер адамды қолға түсірді алдын ала мәлімет бойынша 2023 жылы туылған қыз бала зардап шекпеген Нәрісте дәрігерлерге тапсырылды